Су жердегі өмір көзі. Судың адам денсаулығына пайдасы өте көп. Суды дұрыс ішудің бірнеше ережесін білсеңіз, оның пайдасын еселеуге болады. Күнде таңертең аш қарынға бір стакан жылы су ішудің әдетке айналдырсаңыз, азада жағымды өзгерістер орын алады. Ең алдымен ағза тазарады. Түнде ағза демалып қана қоймай, токсиндерден тазарады. Ал аш қарынға су ішу бұл процеске көмектесе түседі. Оған қоса жүйелі түрде су ішу бұлшық еттер жасушалары мен жаңа эритроциттердің өңделуіне ықпал етеді. Екінші пайдасы көңіл күй жақсарады. Аш қарынға ішілген судың токсиндерді шығаруы мен ағзаны іске қосу қабілеті адамның эмоциялық жағдайына да жағымды әсер етеді. Су жүйке жүйесіне жанама әсер ете отырып, ашушаңдықты басады және ұйқыны ашады. Үшінші пайдасы жүрек жұмысына көмектеседі. Жүрек қан тамырлар жүйесі ауруларының ең көп тараған түрлеріне инфаркт пен инсульт жатады. Олар әдетте қандағы сұйықтықтың мөлшері аз болғандықтан қан ұйықтықтарының түзілуіне пайда болады. Жүйелі түрде аш қарынға су ішу қан тамырлар жүйесіне жағымды әсер етеді және инсульт қаупін төмендетеді. Төртінші пайдасы асқазан ішек жолы ауруларын алдын алады. Қызыл немесе асқазан ішек жолының басқа да жағымсыздықтары көбіне асқазандағы жоғарғы қышқылдықтың себебінен пайда болады. Егер аш қарынға уақытылы су ішсеңіз, ол қышқылды сұйылтады және жағымсыз сезімдерден арылтады, сондай ақ асқазанды таңғы асқа дайындайды. Бесінші пайдасы зат алмасуды жылдамдатады. Арықтағысы келетіндер немесе асқазан жұмысын реттегісі келетіндер үшін зат алмасу процесін бақылау маңызды. Егер ол жеткілікті түрде жылдам болмаса, судың көмегіне жүгінуге болады. Аш қарынға ішілген су зат алмасу жылдамдығын 30% арттырады. Алтыншы пайдасы тері жағдайы жақсарады. Сыртқы келбетіңіз жақсы көрінгенін қаласаңыз, алдымен ішкі жағдайға мән беру керек. Бұл жерде ағзаның су тепе-теңдігін ұстап тұру маңызды рөл атқарады. Әйтпесе тері құрғақтанып, ерте әжімдер пайда бола бастайды. Күнде таңертең аш қарынға бір стакан су ішу арқылы тері жағдайын жақсартуға болады. Жетінші пайдасы шаш сұлулығын сақтайды. Ағзада су жетіспесе, ол шаштың сыртқы жағдайына, оның өсуі мен қалыңдығына негатив әсер етеді. Сондықтан шашымыз мықты болуы үшін жеткілікті түрде су ішу қажет. Үшінші пайдасы бүйрек ауруларын алдын алады. Бүйректердің сау болуы ағзадағы су тепе-теңдігінің қалыпты болуымен тікелей байланысты. Аш қарынға және күні бойы уақытылы су ішіп тұру зәр мөлшерін арттырады. Соның себебінен бүйректерде болуы мүмкін минералдар сұйытылады. Осылайша тарстар түзілуінің немесе қабынулардың пайда болуының алдын алуға болады. Тоғызыншы пайдасы иммунитет нығаяды. Көптеген аурулар пайда болуы тікелей иммунитет жағдайына байланысты. Аш қарынға ішілген су минералдар жүйелерінің теңгерімінің жағымды әсер етеді. Ол өз кезегінде ағзаның қатайып, түрлі аурулардың қабынуына төзімді болуына көмектеседі.